Павлодар облысында Беловодсу станциясының құрылысы аяқталды. Осылайша Ертіс ауданында ауызсу мәселесі шешілді. Бұл жоба 6 жыл бұрын басталып, мердігер компанияның салғырттығынан тоқтап қалған еді. Тек 2014 жылы мемлекеттік ауызсу және Ақбұлақ бағдарламаларының арқасында құрылыс қайта жанданды. Таяуда Қазсушар мемлекеттік кәсіпорны су құбырының 100 шақырымын тапсырды. Енді Беловод тораптық су тарату жүйесі Ертіс ауданына қарасты 14 елді мекеннің 13 мың тұрғынын сапалы ауыз сумен қамтиды. Беловод топтық су тарату станциясына тиімділігі жоғары технологиялық қондырғылар орнатылған. Тұтынушыға жетпес бұрын тіршілік нәрі кешенді физикалық химиялық жолмен тазартылады. Судың табиғи құрамын сақтайтын бірнеше сүзгіден өтеді. Станция толық автоматтандырылған. Оның жұмысын бар жоғы екі адам бақылайды. Су станциясына электр қуатын үнемдейтін заманауи су тазартқыш құрылғылар орнатылыпты. Олар жылына 35 киловатт, яғни ақшамен есептегенде 5 миллион теңге ғана тұтынады. Для технологических нужд, для оборудования. Жылына Ресейде шығарылған 8 тонна биологиялық ұйытқы қолданамыз. Бұған шамамен 9 миллион теңге жұмсалады. Суды зарарсыздандыру үшін 82 тонна гипохлорит натрий аламыз. Оның құны 12 миллион теңге болады. Бір текше метр судың пайдалану және технологиялық шығындарын есептегенде 1000 литр суға 13,3 теңге, немесе 1 литрге 1,3 теңге қажет екен. Судың да сұрауы бар десек те, тіршілік нәрінің өзіндік құны төмен болуы шарт. Жобада осы жағына басымдық берілген. Әзірге нақты бағасы белгіленген жоқ, қалай болғанда да қолданыстағы тарифтан аспайтын болады дейді мамандар. Қазір Ертіс ауданында судың тарифі 72 теңге. Біз де бір текше метр үшін осы шамалас бағаны белгілейтін боламыз. Беловод топтық су тарату жүйесі 14 елді мекенді сумен қамтиды. Шамамен 13 мың ауыл тұрғыны сапалы ауыз суға қол жеткізеді. Олар орталықтандырылған су жүйесіне келесі жылдан бастап қосылады. Су тазалау құбыры бүгін іске беріліп жатыр. Бұл мәселені елбасының тура тапсырмасы бойынша, облыс басшысының тапсырмасы бойынша бүгін бірінші кезең ашылып жатыр. Өте қуаныштымыз. 2017 жылдан бастап осы су құбырына біздің 4 елді мекен Ертіс жағасында болған осылар қосыла бастайды. Ертіс суы алыс, оны әкелуге де көлік керек. Үйде мәшіне болса, мәшінемен әкеледі, жылқы малы болса, қыстығында жылқымен әкеледі. А так, өзі енді флягамен тасыды. Біз бүгін өте қуанышпыз, сапасына сидеміз. Енді су елде болады деп ойлаймыз. Атап өту керек, сапасы төмен өзен суын ішуге мәжбүр болған Ертіс ауданының тұрғындары бұл қуанышты 18 жыл бойы күтті. Беловод топтық су құбырын бірінші болып 7 мың тұрғыны бар Ертіс ауылы. Одан кейін қалған елді мекендер пайдаланатын болады. Қарлығаш Қасиетова, Арман Якубов, Алексей Омельницкий, хабар 24, Павлодар облысынан.